Исәнмісіз, эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. 5-ші госпиталь проекты медицина күлетін капиталь ремонтлау һәм башқа көп мәсәлләрі Йоршолда медицина советының кеңейтілген отырышы ұзды. Ұзақ вақыт ашау ішуден тыйылу организм үшін стресс, ураза вақытында сәлемәтлікні нешік соқларға. 5-ші госпиталь проекты медицина күлетін капиталь ремонтлау халықны диспансерлаштыру һәм башқа көп кенә мәсәлләр шолда медицина советының кеңейтілген отырышы узды. Онда Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин да катнашты. Толырақ алдағы материалда. Шолда ғымуми өлім көрсеткішлерін 3-2%-ка кеміту мүмкін болды, әмі шулық вақытта туушылар соны -6.5%-ны көрсетті. Шахарының сәлеметлік соқлау идарасы бошлығы сабуйлар өліміне ойырым тұқталды. Оны 12.5%-ка, әбалылар өлімін 25.9%-ка кемітірге мүмкін болды. Аборт темысы да ектибарсыз қолмады, олар 11.4%-ка кеміген. Положительная динамика указанных показателей достигнута благодаря комплексу мер, реализованных в медицинских учреждениях города Набережной Челны. Во всех женских консультациях городских поликлиниках работают кабинеты планирования семьи, школы мам, где осуществляются консультации медицинского психолога, врача-акушер-гинеколога по контрацепции и доборное консультирование с разъяснением о возможных последствиях прерывания беременности для женщины. Республиканың сәлеметлік соқлау министры ошығы жердем қызметінде кадрлар жетмеуін ескертті. Марсель Миңнуллин сөздерінше, бұ ердемнің сифатына тәсір ете. Шолда тобиплар білен тәмін етіліш 61% дәрежесінде. Понятно, что охват диспансеризации он достаточно хороший был, да? Диспансерное наблюдение тоже все в целевых значениях, но качество диспансеризации. Качество диспансеризации оставляет желать лучшего. Шлаев медицины клиента директора Ирина Нургатина, республиканың сәлеметлік соқлау министра Марсель Миңнуллиннан, илде ел элек түзіклендірілген учреждениенің капиталь ремонтлауда ердем етуін сұрады. Хазіргі вақытта бірде 1034 студент білім ала. До сих пор актуальным остается вопрос о материально-техническом состоянии колледжа, который размещает в здании малокомплектной сельской школы в 1800 квадратных метров 1970 года постройки. Студенты обучаются в 3 смены. Капитального ремонта в здании за весь период не проводился. Шунысында белгілі өтерге керек 5-ші госпитальның яңа бинасын түзу проекты хопланған. Бұл хақта сәлеметтік соқлау министры Марсель Миңнуллин хабар етті. Яқын орада оны ғамәлге ашыруға кірішу планаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалықлар. Әгер сізнің бірер проблемы бұршыса, екі шотлықлы хабар жеткіресігіз келсе, біздің WhatsApp қызметіне мұрежағат етігіз. Фотосүретлерігізіне, хам видеоларығызіне 8-939-301-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Ораза вақытында сәлеметлікні нешік соқларға 5-ші шәһәр хастаханәсе табип-кардиологлары изге Рамазан айында дұрыс тоқлану бойынша кеңешләр бирделәр. Ұзақ вақыт ашау, ішуден тыйылу, организм үшін стресс, шуңа күрә бұл жерда үз рационыңны дұрыс белгілеу бик мөһим, ди табиплар. А есть, чтобы пациенту было удобно, специальное приложение. Оның ердемінде кішінің урыны бойынша сахар хам ифтар вақытларын білерге була деп хабар етті хроник юрек жетерсізлігі кабинеті мүдірі. Альбина Башарова уразаны 3-ші сыныфтан берлі тұта, ол хар кімге белгілі бір қоғидаларыны өтерге кенеш етті. Лекарственные препараты у пациентов могут назначаться в разное время, утром, в обед и вечером. Если доктор вам разрешает перенести обеденное лекарство на утренний прием препаратов, то тогда можно их будет принять во время сухура или принять их вечером. Изге Рамазан айында диетаны килеу бик мөхим, иртенге аш үшін яраклы бұтқалар бар. Олар күні бойы энергия берешекләр. В кашу мы обязательно добавляем кусочек сливочного масла в количестве до 5 грамм. К каше обязательно добавить белок. То есть для сытости, да, это яйцо, творог, либо это котлетка из индейки, отварной язык. Далее можно попить чай с кусочком домашней выпечки, либо добавить 30 грамм шоколада, конфетки, либо 3-4 финика.
Кишке ошка 5 минут қола 1 стакан жылы су шерге кенеш етілі ифтарға тұмалап пішірілген, яки пішірілген ешілшелеріні 1 ош қошыға зейтун майы қошып қоланырға мүмкін. Бұл ұт оғымын нормалештіру үшін керек дей табиплар әмне маринатланған хам тұзлы ризықлардан бұл шырда бош торту йоқшырақ. Хроник оғырлар кескінлешкенде юрек қон томырлары оғырлары болған кішілерге уразаты ту кенеш етілмей. Лилия Гатиналей, Сәңгіп Колесов, Йоңалықлар. Ураза тұтушылар ихтибарна иртегі изгі Рамазан ойының 3-ші күні сәхар ошау түнгі 3 сағат 45 минутта тәмамланырға тейш, ауыз ошу вақыты 17 сағат 29 минутқа тұры келе. Сәлеметлеге орқасында ураза тұта олмаушылар да соап олырға мүмкін. Пайғамбәрі біз ураза тұтушуға ифтар ошы ошатқан кіші өзіде ураза тұтқан сыман соапқа ия бұла деген. Бұл оңай фұрсатны қолдан ышқындырмық Рамазан изгі ғамәлләр ойы. Шолда март бүтілесенің де ойы кейімі сифатын жидді текшіру вақыты оңайлы, ең мұхимы қиметлі болмаған ойы кейімін өзекірет сәуді өзегінде әлікігі болыр дүниасы бинасында орнашқан Беларусия ойы кейімлері көргізмесінде табарға мүмкін. Яс житу білен орамда иртен хам кишен бұзлауық білен күрешірге тұры келем, демек, шанышлы хам нықлы ойя кейімі керек. Подошва антигололед выполнена из каучука на литиевой основе с тройной степенью сцепления со скользкими поверхностями. Анатомический след и удобная посадка позволяют снизить нагрузку на суставы. А возможность регулировки в области голенища делает эту модель еще более универсальной для всех типов ног. Флисовый утепленный подклад помогает сохранить тепло внутри в весенний сезон, пока еще не распогодилось. Беларусия ойы кейімлері көргәзмәсінде иротлар хам хотын-қызлар үшін борлық түсләр тәғдим етілі. Бірде зур үлшемлі ойы кейімлері де бор. Подошва отличается особой прочностью и практичностью, имеет анатомическую форму, что оказывает благотворное влияние на опорно-двигательный аппарат, имеет широкий след и крупный протектор, что обеспечивает хорошую устойчивость. Беларусия ойы кейімлері көргәзмәсін Мусажелит проспекта 55 Б үзек рет сәуде үзегі әлікігі балалар дүниесі адресі бойынша табарға мүмкін. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәлімәті біз еді. Мені Лилия Гайзин, сізің білен сау бұл ашам, тұтқан ұразаларымыз қабыл болсын.